Қалалық білім бөлімінің басшысы Лезат Оразбаеваның айтуынша, биыл қала мектептерін оқулықпен қамтуға облыстық бюджеттен жыл басында 360 миллион теңге бөлінген. Кітаптар жазда сатып алынып, сабақ басталған кезде балаларға таратылды. Білім бөлімі жаздың үш айында оқушылар санының артқанын ескеріп, шілдеде қазынадан кітапқа деп тағы 171 миллион теңге сұратқан. 61 миллион теңгеге оқулыққа қосымша тапсырыс жасалды. Сол кітаптардың алғашқы легі қалаға енді жетіп жатыр. Қазір келіп тұрған кітаптар атамұра кітаптары. Бұл бірінші, үшінші, төртінші, бесінші, алтыншы және оныншы кластарға арналған. Бұл кітаптардың барлығы бүгін келіп жатыр. 2-3 күннен кейін басқа издательстволар келеді баспалар. Яғни Алматы кітап, мектеп баспасы, Арман ПВ баспалары. Оқушылардың кітаппен қамтылу көрсеткіші қазір 85%-дан асты. Оның ішінде бірінші және сегізінші сыныптардың оқулықтары түгел таратылған. Төртінші сыныптың ағылшын тілі пәні және тоғызыншы сыныптың дінтану пәні кітаптары да 100% берілді. Ал екінші, жетінші және тоғызыншы сыныптарға оқулық сатып алынған жоқ. Өйткені бұл кітаптар келесі жылы жаңадан басылады. 100% қамтылмайды. Жалпы кітаптардың барлығы негізгі кітаптар келіп отырған. 100% егер де барлық кітаптар түгел келген жағдайда, мысалы, бір класты алатын болсақ, ондағы негізгі кітаптар ол математика, қазақ тілі, орыс тілі, тарих, география, негізгі пәндер. Ал технология, музыка, дене тәрбиесінің кітаптары әзірге біз нетілген жоқ, алынған жоқ, себебі финансированияға байланысты. Сондықтан қазіргі таңда жалпы қала бойынша қамтылуы 85-90%, енді 90%-дан да асты деп айтуға болады. Ал жаңадан шыққан кітаптар, жаңағы переизданные дейміз ғой, бұл кітаптармен 100%-ға қамтылды. Жақын күндері қалаға Алматы кітап, мектеп және Арман ПВ баспаларының оқулықтары әкелінеді. Бұл кітаптарда директорлардың сұранысы бойынша мектептерге таратылады. Гүлвира Сейтенова, Жасан Жұбай, Тәулік.